Армыз құрметті көрермен, отыр әртел арнасының тікелей эфирінде әдеттегідей халық пен билік бағдарламасы. Бүгінгі жұмысын бастайды сіздермен бірге мен Жанерке Хумар және әріптесім Шудин Саитов. Эфир телеканала «Отрар» продолжает программу «Народ и власть». Уважаемые телезрители, мы вас приветствуем. И, как всегда, с вами вместе моя коллега, прекрасная Жанерке Хумар, я Шудин Саидов. Рахмет, Шудин. Енді студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Еңбекші ауданының прокурорының орынбасары Нұрлан Бегалыұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Как мы обещали, уважаемые телезрители, у нас в гостях пятница, у нас день прокуратуры, да, Женерке? Угу. Представитель прокуратуры, заместитель прокурора Ембекшинского района Нурлан Махадилов. Мы вас приветствуем, Нурлан Мырза. Здравствуйте. Я қадірмейді көрмен, біздің бүгінгі эфиріміздің тақырыбы есірткі заттар мен психотроптық заттарға қатысты қылмыстық құқық бұзушылықтар төңірегінде болады. Егер осы тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса, мархабат, 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз. Хабарласыңыздар, қойыңыздар сұрақтарыңызды. Әдеттегідей, тағы да қайталап өтейік, өздеріңізге ресми парақшамыз Инстаграмда тікелей шығарылымда отырмыз. Ол жаққа да эфирдің астына комментарий ретінде сұрағыңызды қалдыра аласыздар. Сонымен қатар экранда көрсетілген WhatsApp номеріне де хабарласыңыздар. Міне сіздердің бізбен байланысыңыз үшін қанша жағдай жасадық, Шудин? Иә. Как уже сказала Жанерке, 21-44-50 номер телефона прямого эфира. Мы работаем сейчас в прямом эфире. Вы на WhatsApp можете писать тоже. Мы обязательно все вопросы озвучим. Номера вы увидите на экранах своих телевизоров. И еще мы вещаем в прямом эфире на нашем официальном аккаунте в Instagram. Там тоже можете оставлять свои комментарии, мы обязательно постараемся ответить на все ваши вопросы. А говорить мы сегодня будем об уголовно-правовых нарушениях относительно наркотических и психотропных веществ. Но если у вас есть вопросы по Ембекшинскому району, к прокуратуре, задавайте, мы обязательно постараемся на все ответить. Так, начинаем нашу программу. Я, біз бастайық соңғы кезде, но уже старарасында, на есірткі заттарын тасымалдау бойынша ұсталып, жаңа қылмысқа тартылып жатқан жағдайлар өте көп кездесіп жатыр. Біздегі жаңалықтардан, күнделікті жаңалықтан беріп жатырмыз десек болады. Бұның себебі неде, жыл басынан бері бұндай қанша оқиға тіркеліп жатыр? Қазақстанда халық арасында ең көп тарап жатқан әсіресе жастардың арасында індеттің бірі ол наркотикалық есірткі заты тәуелділік. Былтыр жылдың 5 айымен салыстырғанда Еңбекші ауданы бойынша 29 қылмыс тіркелген. Оның 22-сі сотқа жолданып, айыптау үкімдері шыққан. Ал қазіргі таңда қазіргі таңда 36 қылмыс тіркелген. Оның 16 сотқа жолданып, үкімдері шыққан. Осы қазіргі таңда ол. Қарап отырсаңыз, былтырғы неге қарағанда осы жылы 20%-ға өсіп отыр қылмыс есірткі затына сәйкес. Бізде жас өспірімге қатысты қылмыстық іс осы аталған сала бойынша тіркелмеген. Алайда осы есірткі несі қылмысын жасаған адамдардың орталық орбитасын қарасаңыздар, жасы, орташа жасы 19-25 жас арасында. Яғни жастар. Иә, жастар. Қазіргі ең көп тарап атқан біз недемізде қазақша жалпақ тілмен айтқанда қазір халық арасында закладчиктер дейді. Өздеріңіз біліп отқанда қазір телеграм мессенджері арқылы жұмыс реклама шығады. Сол жарнамаға жұмыс шығады, жұмысқа орналастыру бойынша. Өрден оңай жолмен ақша табу үшін сол жерге жұмысқа не істейді келіседі. Келісіп өрде мессенджерге нелер келеді, тапсырмалар келеді. Бір жерден жасырылған есірткі заттарын алып, заттар дейді бірінші, алып, пәленше осында жерлерге қойып, сол жерге геолокацияны сүйретке түсіріп, мессенджер арқылы жіберіңдер дейді. Сонда мен жұмыс тауып отыр көбісі, алайда олар полиция қызметкерлерімен құрықталып, қылмыс жауапкершілікке тартылып жатыр. Көбісі ойлайды, ол біз қылмыстық жауапкершілікке тартылмаймыз деп, алайда тартылып, аса ауыр қылмыс жасап жатқандар да бар, сотталып кетіп жатқандар. Сондай ең арасында ең көп қазір тарап жатқан мефедрон, PVP дейді, олар синтетика деп айтады халықтың арасында оларды. Ең көп тарап жатқан сондай есірткі заттары болады қазір. Енді осы тұста бұл жаңағы өзіңіз айтып отырған жастар 18-25 жас аралығындағы бұлар бұл осындай есірткі жағдайына араласып жатқанын біліп бара ма, әлде білмей бара ма? Енді көбісі өздерінің жұмыс жоқтығынан барады кейбіреулер.
неге қазір Телеграм біз жоқ енді тергеу барысында олар біле ма сондай өздерінің есірткі тасымалдап жүрген біліп барады біліп барады оны полиция қызметкерлері ұстаған кезде қалталарына шығып жатыр ол бойынша тергеп тексеру басталып сотқа жіберіп жатыр ол біліп барады олар өздері қолдана ма ол жастар әлде оның ішінде әртүрлері бар қолданатыны бар қолданбайтындар да бар түсінікті у нас здесь телефонный звонок давайте на него ответим слушаем вас сәлеметсіз бе тыңдап отырмыз сізді тыңдап отырмыз сізді сәлеметсіз бе айта бер қоя беріңіз тыңдап отырмыз осы сатушы қыз менің магазиннен жаңағы ақша ұрлап жүрген анықталып отыр да мен сол қызға арыз жаздым полиция қызметкерлеріне полиция қызметкерлері осы менің арызымды алды да қалай осы қызға алдырып осы сұрақ бойынша қонақ мырза сұраққа жауап беріп жіберсе дұрыс болар еді не істеуім керек қалай істеуім керек екен рахмет қай жерде тұрасыз сіз мен еңбекші ауданында тұрамын рахмет хабарласқаныңызға сұрақ түсінікті ғой иә түсінікті бұл кісі айтып жатқаны бағана бұл кісінің дүкені бар өзінің бұл өзі жеке кәсіпкер болып жеке кәсіпкер ондай жағдайда өзінің қызметкерлері бұлмен келісімшарт арқылы жұмысқа тұрады ол материальный ответственность дейді ғой орысша айтқанда иә ол жауапты қызметкер өрден ақша жымқырған бойынша қылмыстық процессуалдық кодексінің 179 бабына сәйкес ондай қылмыстар тіркеледі тек қана аудиттік тексерістен кейін ғана өздерінің ішіне тексеріп ақшаның жеткіліксіз болған жағдайда ғана осындай көрсетіп содан кейін ғана қылмыстық жауапкершілікке тіркеледі РДР дейді ғой орысша айтқанда енді бұл жаңағы полицияға арызданған арызын ешқандай қарамай жатыр арыздың алдында ол үшін өздері бұны айтқандай сізге аудиттік тексеру тағайындау керек бірінші өздері сот аудит тексерісінің нәтижесін қорытындысын полиция қызметкерлеріне тапсырады арызымен бірге сол уақытта ғана полиция қызметкерге тіркейді ол ал жаңағы өзіңіз айтып отырған аудитті полиция қызметкерлері тағайындамай жатса жоқ тағайындамайды олар өздері әр арызданушы өзі тағайындайды өзі тағайындайды иә түсінікті у нас есть телефонный звонок слушаем вас айта беріңіз сәлеметсіз бе тыңдап отырмыз сізді мен шымкент қаласы абай ауданының тұрғынымын гагарин көшесі бойында тұрамын көп қабатты үйде мен кешкі жақын уақытта көшеде жүрсем бейтаныс азаматтар біздің тура терезе айналаның астында қараңғы уақытта бірнеше үнемі іздеп жүреді оларға ей не істеп жатсыңдар деп не десем жан жаққа қашып суытып өздерін ұстатқызбай кетеді сол бойынша вот сол адамдарға қатысты бір шешім қабылдап жатыр ма полиция қызметкерлері біздің бала шағамыз ойнайды ол жерде заттарымызды ілеміз киім кешек іліп қоямыз не істейді олар рахмет хабарласқаныңызға иә жаңағы өзіңіз айтқандай жағдай болып тұр ғой иә сұрағы түсінікті бұл кісінің бағана айтқандай олар іздеп жүр закладчик дейді ғой сондай тығып кеткен жерлерден өздері есірткі затын іздеп жүреді олар бойынша қазір қала біздің бір ғана еңбекші ауданы емес қала бойынша профилактикалық полиция қызметкерінің профилактикалық іс шара жүргізілді біздің аудандық полиция басқармасына және мынау полиция департаментінде басқарма бар есірткі бизнесі қатысты басқармасы солардың қызметкерлерімен сәйкес профилактикалық шара жүргізілуде участковый полиция инспекторлары көше үйлердің арасын аралап именно осындай кісілерді тоқтатып күмән тудыратын тоқтатқан жағдайда да қалталарынан бағанағыдай закладчиктер шығып жатқан ол өте көп жағдай болып жатыр бізде ондайлар ұсталынып жатыр қазір бұндай жағдайды жаңағы көрсе бірден полиция хабарласу керек қой полиция хабарласу керек рахмет у нас есть телефонный звонок слушаем вас здравствуйте здравствуйте у меня походил такой вопрос если ваши исполнители прокуроры соглашаются со всем враньем которое творится в Эндюшинском роде как этот вопрос решить говорите конкретно пожалуйста Я сегодня получила постановление, подписанное Махадиловым. И там это по факту мошенничества, когда мои родственники, у моего 6-месячного внука с 2004 года $3000 не возвращают. И каким-либо вопросом не обращались, в кризисе отказывают и все спускать на тормозах. Вплоть до начальника департамента полиции.
поняли, о чем речь? Ну да, в принципе. Ага. Спасибо. Вопрос понятен, но именно по какому делу я сейчас не помню. Может быть, это между ними гражданский спор может был. Я точно не знаю. Если она слышит сейчас нашу, пусть обратится в прокуратуру Мишлевского района. Мы завтра, вот в понедельник придет, я приму ее. Мы с ней по этому делу обсудим. Уважаемые телезрители, я напомню, у нас сегодня день, прокурорский день. У нас в гостях Нурлан Махадилов, он же заместитель прокурора Енбекшинского района. Если у вас есть какие-либо вопросы, задавайте, мы обязательно их озвучим и передадим. Мы также вещаем в прямом эфире на официальном аккаунте в Инстаграм. Называется он OTRR.KZ. Я. Сұрақ келіп жатыр екен, қазіргі таңда жастар арасында меф или басқа наркотиктер қолданатынын естіп жатамыз жаңалықтардан дейді. Осындай жағдайды алдын алу үшін прокуратура тарапынан қандай жұмыс атқарылып жатыр дейді. Бағана да айтылып кетті, сұрақ теле жүргін звондаған кісіде тоже сол мефедрон деп бағана сіз айтқанда синтетикалық. Ол синтетика не бойынша профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Егер анықтап көрген жағдай, 102-ге хабарласып, полиция басқармасына звондауды сұраймыз. Итак, у нас телефонный звонок. Слушаем вас. Саламатсыз. Айта беріңіз. Сіз тікелей эфирдесіз, бізде прямой шығады звонок. Қоя беріңіз сұрағыңызды. Қоя беріңіз енді. Тансай кесек, электронды түрде дейді. Электронды түрде танзу қиын болады. Сонда қағаз жүзінде ма, қағаз түрінде ма, жүргізуге мүмкіншілік бар ма? Тағы да сұрағыңыз бар ма? Басқа сұрағым жоқ. Рахмет. Қылмыстықпен электронды түрде дейміз. Қазақстанда біздің елбасымыздың, президентіміздің несі бар? Электрондалық несе, бүкіл не қылмыстық істер электронды түрде жүргізіледі. Қағаз айналымын азайту байланысты тек қана электронды. Қазір соттың өзіне электронды делар барады. Баяғыда да тон-тонды қағазын жүрмейді қазір. Соған байланысты ол кеп полиция басқармасына барсам, сол жерде компьютердің өзінде тұрады. Сотқа дейін тергеп-тексеру бұрынғы тізілімінде жүйесінде. Ол жерде құжаттардың бәрі шаблон түрде тұрады, ал егер өздері шығамайтын жағдайда сұрақтардан сырттан нелердің жауаптарын алып, сканерлеген варианттарын PDF файлын ішіне салып қойады. Ол біздің немізге Қазақстанда ешқандай ауыстырып қоюға, басқа да әрекеттер жасауға тергеу басқармаларына құқықтарын бермейді. Бастап қалыпта қалады бәрі. Ал жаңағы электрон вариантында жұмыс істей алмайтын адамдар бару керек қой, е, демек? Жоқ, полиция қызметкерлерінің барады. Электрон вариантында таныса алмайым деп отыр ғой, е? Е, барып, сөйерде полиция қызметке басқармасына барса, сөйекті бәрін көрсетті. Мамандар таныстырып береді. Мамандар таныстырып көрсетті қолмыстық. Итак, сегодня мы обсуждаем уголовные правонарушения относительно наркотических веществ. Скажите, пожалуйста, статистика какая у нас на сегодняшний день? Увеличилась, меньше стало? Как я сказал в своем докладе, у нас в прошлом году на 5 месяцев 2021 было совершено 29 уголовных дел. Это мало или много? В данный момент, данные 36 уголовных дел. Это на 20% больше, чем в прошлом году у нас сейчас возбуждено уголовное дело. Именно по факту наркотиков. По факту наркотиков. Что именно они делают? Как они это делают? Основное у нас сейчас закладчики, которые через Telegram Messenger находят наркотики, их задерживают на месте преступления и возбуждают уголовные дела. На месте? На месте. Что они делают? Как вообще распознать закладчиков? Вот у нас сейчас звонили же телефон, сказали, что там во дворе кто-то ходит, там пинает, все смотрит везде. Им приходит на мессенджер Telegram сообщение, то, что они с этим геолокацией, то, что там именно заложены наркотики. Они туда идут, ищут его и находят там. Это подозрительные люди. Сейчас, я как сказал, профилактические работы проходят. Полиция
сотрудников полиции, они обходят двора, видят таких подозрительных людей, останавливают. Сразу а есть ли случаи, где вот задержали? Есть случаи, очень много случаев. Так, у нас телефонный звонок. Давайте примем и продолжим с вами. Слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Говорите, слушаем вас. Хотел вопрос задать. Да. Алло. Говорите, мы вас слушаем. Шынында жана көшө бойунда ар түрлүү жерлерге жазып кетип жатат, э? Казыр таңда наркотиктер насихаттоо боюнча осы 2020 жылы кылмыштык кодекске 299 прим 1 деген бап енгизилди. Ол накты эсерки заттарды насихаттоо немесе заңсыз жарнамалоо боюнча кылмыш жоопкерчиликке тартыла турган туралуу бап енгизилди. Жолун боюнда казыр көрүп атсаңыз, кээ бир жерде трафарет дейт го, МЕФ 13 сонда жазып кетет, сол боюнча кылмыштык иштер козголуп атыр бизде Казакстанда. Тергеп тексерүү барышында кимдин жазганы? Өрдө Казакстанда тергеп тексерүү барышында ал боюнча энди тергөө жүрүп атыр азыр. Так, и по поводу продолжим нашу тему по поводу закладки этих наркотиков, да? Вот сейчас тоже вопрос был. То, что они вот рисуют вот эти вот рекламу на стенах, да, именно есть ли задержанные, кто рисует, кто забирает это, может, удалось выявить, кто вообще заказчик этого всего? Именно по закладчикам уже, как я сказал, есть задержанные, даже есть осужденные, которые вынесли приговор в суд. Кто они вообще? Молодежь, я не знаю как. Ну, это люди от 19 до 25 лет с возраста, которые хотят заработать, как сказать, легким путем. Да, легким путем деньги. То есть они знают, на что они идут? Конечно, знают. Потому что им говорят то, что там находятся наркотики. Они травят людей этим. И это все посредством, вот чтобы сейчас нас родители тоже смотрят, чтобы они знали, как это происходит, они посредством чего, там, Telegram, WhatsApp. У нас сейчас год детей же, у нас есть мобильная группа, именно они каждый месяц проводят собрания в школах разных с участием полиции, акимата, психологов. Именно такие вещи, там говорится то, что про профилактику, про именно наркотики, им объясняется всем. То, что такие вещи, это карается законом. Да. Ну, вот я что хочу спросить, как они это делают? Они там, где находятся, там, я так понимаю, в другой стране главный? Сидит, они, да? Выходят в рекламе, в телеграм-канале, через мессенджер, там находят работу. И оттуда они с ними договаривается и закладка работает. Те им дают указания пошаговые. Вот это я имею в виду. Сұрақ келіп жатыр екен, полиция қызметкерлері менің інімді таңертең алып кетіп, содан кейін әлі хабар бермей жатыр. Енді сұрағым, полиция қызметкерлері қанша сағатқа ұстауға құқылы дейді? Полиция қызметкерлері полиция ғимаратында адамды 3 сағат артық ұстай алмайды. Ол бойынша бізде полиция қызметкен полиция басқармасының ғимаратын Криберс бөлінде не бар? 1D деген программалық жүйе бар. Әр кірген тұлға сол жерге жазылады журналға және ол электронды түрде ол неде тұрады? База жүйесінде тұрады. 3 сағаттан артық ұсталынса, ол автомат түрде қызыл жанады. Өз қанша адам қанша сағаттан асқан отқан көрінеді сөрден. Түсінікті. Вы ваш район один из самых таких густонаселённых. И есть такие районы, которые, ну, в народе называют такими криминальными районами, да? Как вы считаете, вот по сравнению, я не знаю, с прошлым, с позапрошлым годом ситуация чуть
как? У нас сейчас в данный момент идет снижение преступлений. Например, в том году было 1229 преступлений зарегистрировано, в этом году всего 947 преступлений. На 22% идет снижение преступлений у нас. Наркотика? Общий. Общий? Да. В основном какие? Драки, там, убийства? Драки, убийства, все в снижении. Единственное, вот как я сказал, у нас насчет закладчиков, в сравнении с том году на 20% идет рост. Қазіргі жазды ғой, үнімді полиция әкетіп қалды деген. Иә, әлі хабар. Біз қазір неге топ бар, группа быстрого реагирования деген сіздің номеріңізді сұраққа жібердік. Сізге хабарласат представители полиции. И я надеюсь, что разберутся в этой ситуации. Тағы сұрақ келіп жатыр екен. Құрметті прокурор мырза, наркотик таратушылар, яғни өзіңіз айтқандай, закладчиктер телеграм арқылы таратуда деп айттыңыз. Ол бойынша алдын алу үшін қандай шаралар қолданасыздар дейді. Себебі жасөспірімдер қазіргі таңда әлеуметтік желілерде көп отырады ғой дейді. Қазақстанда аталған жарнамаларды бұғаттауға жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның біреуін бұғаттаса, қазір әлеуметтік желіде бұлар жаңадан басқасы сайт ашады. Сөйтіп жарнамалап жатыр. Оның бәрін жұмыс істеп жатыр. Бұғаттауға нелер Қазақстанда нелер жұмыс жүргізіліп жатыр ғой. Бірақ бірін бұғаттаса, олар екіншісін тағы да ашылып жатыр ғой. Так, ссылка, рахмет дейді. Жауапты естідім, рахмет. Телеграм канал бойынша деп жатсыздар ғой дейді. Каналдарға қандай да бір запрет қойға болмай ма дейді. Мысалы, каналдар жауап таста ол жақ қарасын. Қазір айтқанда сізге айтып отырмын ғой. Қазір жауып отыр ғой. Жоқ, мысалы, телеграм каналды Қазақстан жауға бола ма, болмай ма деген сияқты сұрақ қойып отырған сияқты. Оның енді телеграм жауысын вообще жабылады ғой. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте, саламат сізба. Уважаемый Саидов, вы мне не сказали. Здравствуйте. Не поняли, о чем я говорю, какое время будет в понедельник. Не понял, как, какое время? А, Валентина Григорьевна, мы вам сообщим обязательно, когда мы к вам приедем. Да, вот это я хотел узнать. Да, А у вас вопросов нету больше? Ну, мы обязательно в этой ситуации разберемся, когда придем к вам в гости, Валентина Григорьевна. Всего вам доброго. Спасибо. Итак, мы продолжаем наш эфир. Уважаемые телезрители, напомним, у нас в гостях Нурлан Махадилов, он же заместитель прокурора по Енбекшинскому району. Педофилия. Есть ли случаи педофилии в вашем районе? Есть, но в этом году у нас идет снижение педофилии, чем в том году. Намного? Намного, если нет. А ну, надеемся, что... Это из-за того, что раскрываемость? Нет, сейчас идет профилактика, в связи с этим есть снижение идет. Понятно. Түсінікті. Енді мынау жаңағы наркотикалық заттарды тасымалдау бойынша ұсталған жастардың арасында сотталып кеткендер көп па? Бізде, бағана сіз айтқандай, бізде 18 жастан төмендер ұсталған жоқ, онда именно ондай қылмыстықтар тіркелмеген бізде. Ал жастардың арасында сотталғандар көп па? Жастардың арасында... Қанша жылға дейін қамалу мүмкін? Өрде не дейді ғой? Есірткі затын сақтау, тасымалдау, жөнелту, өткізу мақсатымен болады, өткізу мақсатсыз болады. Егер аса ауыр болса, көп аса ауыр мөлшерде болса, немесе олардың өткізу мақсатын дәлелдейтін болсақ, ол неге 15 жылға дейін сотталады адамды. 15 жылға дейін, иә? Ал дәлелденбесе? Жоқ, дәлелденеді, көп дәлелденеді ғой. Егер тасымалдау болса, несіз өтісу мақсатсыз болса, ол 12 жылға дейін. Ана 15 жылдан жоғары. Білмей барғандар бар ма осы? Білмей барғандар болмайды ғой, бәрін біліп тұрмай. Олар өздері... Мүмкін басқа зат алып барамын деп ойлап, мүмкін баратын шығар деген ғой, өзі білмей. Бәрі біліп барады ғой, иә? Біліп барады ғой, есірткі зат екен. Уважаемые телезрители, вот сейчас во время эфира мы сразу же отправляем
те вопросы, которые адресованы полиции, есть группа быстрого реагирования в одном из мессенджеров. И многие пишут сейчас еще о том, что у нас идет сбой в системе Instagram. Мы обязательно сейчас, наши режиссеры разберутся в этой ситуации. Мы приносим извинения свои. И хотелось бы узнать, вот наркотики же тоже делятся на особо такие, я не знаю, там как героин, где-то там, как называют в народе, трава, да, там анаша, особо какие-то тяжелые наркотики. У нас как ситуация с этим? Больше сейчас продают такие синтетические или... Сейчас очень распространен синтетика. Я, как сказал, мефедрон, PVP, всякие. Такого, как в фильмах, чтобы килограммами кокаин возили, нету, да? А вообще такие случаи уже давно? У нас в этом году такие регистрации не было. Не было, особых, да? Особых не было. Понятно. И теперь очень много тоже бывает обращений в прокуратуру, жалоб в прокуратуру бывает. Скажите, если нужно, если человек хочет пожаловаться на вас, на прокуроров вашего района, куда ему обращаться, чтобы так, чтобы это достучаться и чтобы результат от этого был? Если это жалоба в отношении прокуратурских сотрудников, именно нашего района, то обращаться к прокурору района. А если на прокурор района, то к городской прокуратуре надо обращаться. Сұрақ келіп жатыр, прокуратурадан көмек сұрап барсаң, көп жағдайда кері қайтасың дейді. Жұмысымды шешімін табуға көмектеспейді деп жатыр. Жоқ. Мұндай жағдайда не істей аламын дейді. Әр келген арызданушын қабылдап, арызын қабылдауға міндеттіміз ол. Нұрлан мырзаға алғысымды білдірмекші едім. Осы кісінің қабылдауынан кейін қадағалауының арқасында жоғалған ұялы телефонымды дереу таптым. Полиция қызметкерлеріне берген нұсқауынан дейді. Алғыс білдіріп отыр сізге көрермендеріміздің арасында. Итак, пожалуйста, помогите, примите меры. Я продала дом для лечения ребенка Махаметов Мырза Кадыр Абдукадырович, Альфа-Арабийского района, уголовного розыска, несколько раз просил деньги, я не дала ему. Он со своей бандой ворвался в дом, избили мужа и забрали все мои личные деньги. Так, я помню эту ситуацию, вы уже обращались, и к Евгению Анатольевичу Еворскому, уважаемая телезрительница, вам уже дали ответ. И вот, в общем, у нее... На бездействие полиции и прокуратуры, это Альфа-Арабийский район. Куда ей нужно обратиться? Как я понял, ее избили, это сотрудник полиции? Да. Ее, а мужа. Мужа. По этому факту должен обратиться в Управление собственной безопасности Департамент полиции города Шымкент. Так. Сіздерден кейін әнім қабарласты, келе жатыр үйге. Рахмет, оперативно жұмыс істегендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз дейді. Рахмет, бізде сіз үшін қуаныштымыз. Тек жақсылық болсын. Амин. Рахмет. Бірден полицияға емес прокуратураның көмегіне жүгінсек бола ма дейді. Арызданбай. Жоқ, полицияны... Бірінші полицияға арызданып керек қой, иә? Полицияны егер әрекетсіз болса, прокуратураға жазады. Түсінікті. Бұны оқыдық. Так. Уважаемые телезрители, если у вас есть какие-либо вопросы, звоните к нам в студию, мы обязательно ответим. Мы работаем сейчас в прямом эфире, вы смотрите программу «Народ и власть». У нас в гостях сегодня заместитель прокурора Ембикшинского района Нурлан Махадилов. 214450, номер телефона прямого эфира. Звоните, мы обязательно постараемся ответить на все ваши вопросы. Помимо наркотических именно веществ, вот бывает же, сейчас продают в аптеках, да, тоже какие-то слабые наркотические такие средства. Есть ли такое? Выявляете ли вы такое? Нет, такие только по рецепту они продаются. Не каждому продают. А если зарегистрированные нарушения, где... Просто так продавали? Нет таких. Нету? Все?
Түсінікті. Енді бізде көрермендеріміздің жазып жатқанына қарағанда, осындай жағда наркотика тасымалдаумен айналысқаннан кейін оның басына қандай күн туатын жайлы заңдарды біз қай жерден оқып көрсете аламыз бауларымызға деп. Сондай бір мүмкін... интернетте әділетте жазылған, өрді қылмыстық кодексі көрсетілген, қылмыстық кодексінің 296-97 баптарында көрсетілген қандай жағдайда қандай қылмысқа тартылатын осы есірткі заты бойынша. Бізде телефонный звонок бар, слушаем вас, здравствуйте. Говорите, мы вас слушаем. Саламатсыз. Айта беріңіз. Айта беріңіз. Мынандай жағдай болып қалса, егер де сіздің телефоныңызға түсінікті бейтаныс азаматтан смс келеді. Сіз егер де осылай жеңіл ақша табуыңыз келетін болса, сізге бір жерден барып, бір нәрсені алып кету керек, и соны бір адреске біреуге беру керек деп келеді. Индрайвер деді мысалға. Сол сондай кезекте қандай шараларды қолдану керек, не істеу керек, қаяққа жүгіну керек, мысалы кейбір кезде болады, бейтаныс азаматтар звондап, саған мені 5000 теңге дейді, каспин аударып береді, барып алып кетесің, апарасың. Ол бірақ айтпайды, нені аласың, ішінде жатқан нәрсесін білмейсің. Бұл кезде не істеу керек, кімге жүгіну керек, немесе арыз жазу керек па, дер кезінде келіп шешім қабылдап, оларға қандай негізгі жолдары бар? Өте жақсы сұрақ, рахмет сізге. Рахмет сізге, хабарласқаныңызға. Біріншіден, ондай бейтаныс азаматтардан ондай заттарды алуға болмайды. Егер алынған жағдайда 102-ге хабарласып, міндетті түрде полиция қызметкерлерін шақыру керек. Есть такие случаи, өстіп? Ондай болған ондай жағдайларда. Индрайвер арқылы бер жүрген, ол 102-ге звондайды, 102-ге барған кезде ішінде есірткі зат анықталған жағдай болған. Беріп жіберген адам қабырлысқан ба жүзекіге? Жоқ, алған адамды, кімге беріп жүрген. Ал беріп жүрген адам анықталмады, себебі телефоны оны атына тіркелмеген, кім екен таппады. Телефонный звонок, слушаем вас, здравствуйте. Здравствуйте. Говорите. Вы не ради бога, извините, я, может быть, вопрос мой не по адресу. Так. А вы в коллегию адвокатов обращались? Нет, я просто вот хотела узнать, где бы узнать номера телефона. Я могу вам подсказать. Каждую среду в прямом эфире на телеканале УТРАР принимает адвокат Евгений Егорский. Вы можете позвонить в студию абсолютно бесплатно, и он ответит на все ваши вопросы. Шане, бесплатно. Адлет департамент не оговорился, это было. Да. Ну, вам нужно обратиться в коллегию адвокатов. Можете в интернете найти, и в департамент юстиции тоже обратитесь, там тоже вам должны помочь. Спасибо. ГАИ қызметкерлері заңсыз тоқтатты, ештеңе айтпай құжаттарын сұрады, себебін айтпай. Олардың әрекеттеріне не істесем болады? Олардың әрекеттеріне... Өзіңді қауіпсіз басқармасына полиция департамент сойға арызданып отыр үстерінен. Олар қарай ма? Қарайды олар. Қарамаса сіздерге қабылдайды. Қарамаса бізге жазу керек. Кеш жарық еңбек жағдайы прокуратураның орынбасары Нұрлан Мырзаға алғыс айтқым келеді, себебі бірнеше рет осы кісінің жеке қабылдауынан соң менің жазған шағымдарым бойынша қылмыстық іс оң шешімін тапты дейді. Рахмет сізге. Рахмет сізге алғыс айтып жатқан үшін. Бағдарламамызға алғыс айтылмаған бізге. Иә, вообще айтылмаған. Сұрақ. Сәлеметсіздер ме, квартиранттар туралы шешілмейтін проблемаларды қалай шешуге болады? Маған сотқа жүгін деген, соттасып жүруге уақытым да жоқ, қаражатым да жоқ дейді. Менің квартирама қайта-қайта су өткізіп жібереді. Зардап шегіп отырмын. Ол тек қана азаматтық дау болуына байланысты сотқа ғана жүгінеді. Оны полиция қызметкері қарамайды оны. Прокуратурада қарамайды. Прокуратурада қарамайды. Мы сейчас в прямом эфире, уважаемые телезрители. Если у вас есть вопросы, звоните к нам в студию. Итак, вопрос здесь именно касательно вот этого вот Махаметов Мырза Кадыр Абдукадырович. Пишет, у него есть здесь знакомый, бесполезно обращаться, он полковником стал.
Ну, уважаемый телезритель, вы, пожалуйста, обратитесь в полицию. Ну, вот как мы могли, мы вам помогли. Вот. Бармастра? Ну, давайте будем завершать наш... Давайте будем завершать наш эфир, уважаемый телезритель. Времени у нас осталось не так много. Сөз соңында айтарыңыз болса. Сіздерге шақырғаныңызға рахмет үлкен. Сосын бәрлеріне айтқым келеді. Есірткі заты ол көбісі ойлайды, жеңіл жолмен ақша табу деп. Алайда ол заң бойынша қылмыс жауап көшке тартылатынын ескертемін бәрлеріңізді. Бағана айтып отқанда закладка деген нәрсеге аулақ болыңыздар. Рахмет келгеніңізге. Жұмыстарыңыздан сәттілік тілейміз. Рахмет. Иә, қадірменді көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Уважаемые телезрители, мы заканчиваем наш эфир. Впереди выходные. Желаем вам хороших выходных. И, пожалуйста, берегите себя и будьте здоровы.